Биылдан бастап елімізде ең төменгі жалақы мөлшері 1,5 есеге өсті. Осылайша 28 мыңға тағы 14 500 теңге қосылды. Енді тәулігіне 8 сағат жұмыс істейтін қызметкерлерге 42 500 теңгеден төмен жалақы төлеу заңға қайшы. Елімізде биылдан бастап ең төменгі жалақы 1,5 есеге, яғни 28 мыңнан 42 мың теңгеге өсті. Бұл өзгеріс 1 миллион 300 мың адамның жалақысын көтеруге мүмкіндік берді. Ол үшін республикалық бюджеттен жыл сайын 86 миллиард теңге бөлінеді. Еңбек заңнамасына сәйкес қызметкерлердің ең төменгі айлық жалақысы бекітілген нормадан аз болмауы тиіс. Осыған орай жыл басынан бастап айлық еңбек ақысы төмен жұмысшылардың жалақысы өсетін болады. Атап айтсақ, бюджеттік сала мамандары мен азаматтық қызмет өкілдерінің еңбек ақылары ұлғайтылмақ. Сондай-ақ, биылғы жылы бюджеттік мекемелердегі 275 мың қызметкердің еңбек ақысы да ұлғаяды. Мәселен, елорданың емханаларындағы дәрігерлердің еңбек ақысы 30%-ке өскен, ал стационар бөлімінде жұмыс істейтіндердің жалақысы 60%-ке көбейді. С текущего года нами установлены новые оклады. Биылдан бастап жалақы төлеудің жаңа жүйесін енгіздік. Оның көлемі бұрынғы еңбек ақыдан қарағанда 50%-ке жоғары. Жыл басынан бастап бас дәрігер жұмыс ауқымына қарай ай сайын шамамен 350 мыңнан 550 мың теңгеге дейін жалақы алатын болады. Мерекелерге орай ақшалай сыйақы берілмейді. Жарты жылдықтың қорытындысы бойынша медициналық мекемелер нәтижелі жұмыс істегендерін көрсетсе, кредиторлық қарыздары болмаса, олар бонустық жүйемен тағы да еселенген көлемдегі жалақы. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметіне сүйенсек, елде 1,5 миллион адам ең төменгі жалақы алып отыр. Мұның ішінде жекелеген ұйымдарда жұмыс істейтіндер де бар. Осыған орай 130 мыңға жуық жұмыс беруші 705 мың қызметкерінің жалақысын көтеруге әзір. Осылайша кәсіпорындарда ең төменгі еңбек ақы алатын жұмыскерлердің орташа жалақысы 18%-ке өседі. Қорған Төреқожа, Иван Тулинов, Татьяна Ковалева, Ирина Панфилова, Хабар 24, Астана.